Депутаттар мен қоғам белсенділері Перетаска каналының мәселесіне алаңдаушылық білдірді. Айтуларынша, адам өміріне өте қауіпті. Әрі теміржол өткелінен суға түсетін шикізат қалдықтарының мөлшері канал суын ластап жатыр деп дабыл қақты. Ал бұған дейін экологтар сынама алып тексеріс жүргізген, алайда су ішіндегі шикізат нормаға сай деп қорытынды шығарды. Сондықтан наразылықтарын білдіргендер проблеманы жылы жауап қоюға болмайды деп отыр. Тақырыпты Гауһар Нұрлыбекқызы тарқатады. Бұл теміржол өткелі арқылы күніне 10 000 тоннадан артық шикізат тасымалданады. Сонымен қатар цистернадағы құрамды араластыру үшін вагондар теміржолмен бірнеше мәрте жүреді. Ал оның сыртындағы қалдықтар сәйкесінше өткелдің ашық жерінен суға түседі. Ресми аккредиттелген лабораториялық сынама шешімінде су құрамынан мұнай қалдықтары табылды. Мамандар су сынамасын алып, бүгінгі күнге сынаманың нәтижесі шықты. Ең басты мәселе мұнай қалдықтарымен сұрақ тұрды. Сол мұнай қалдықтарға біз сынамасын жүргіздік. Оның өзін айтсақ, ПДК нормасы 0,1. Бізде енді нәтижесімен шыққанда 0,09. Енді ПДК-дан асу фактылары анықталмаған. Бұл теміржол өткелі бойында екі канал бар. Бірі ыстық, бірі салқын. Екеуі де қоршалмаған ашық күйде. Мұнда балалардың суға кету фактісі жылда қайталанады. Сол тұрғыда 2022 жылы каналды толығымен қоршау жоспарға қойылған. Алайда нәтиже жоқ. Бұл жерде толығымен ашық жатыр. Қоршалмаған, жақын маңда тұратын ойын баласы бұл жаққа келіп ойнамасына кім кепіл? Тасымалдаушы жауапты алпауыт компаниялар бірігіп бір қоршау неге салмайды? Балалардың қауіпсіздігіне кім жауап береді? Су бойына барып, мәселені талқылағаннан шығар пайда жоқ. Себебі теміржол өткелі бойынан қатты қалдық заттардың жаңа тәуелсіз сынамасы алынды. Шешім зерттеу нәтижесінен кейін белгілі болады. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеха Бұлғымаров, жаңалық қызметі.